Қош келдіңіз. Біз сізді күтіп отырмыз. Я енді Халида ханым. Жаңа көріп жатырмыз, е? Сізді шақырған себебімізде осы атанасы баласын қараусыз қалдыратын атаналарды заңмен шектеу керек пе, жазалау керек пе деген тақырып қой. Біз білеміз, соңғы айлардың көлемінде Елордада екі жағдай тіркелді. Еліміз дүрсілкінді, сол жағдайларға байланысты. Бірақ сол екеуінде де балалар аман қалды. Адамдар, қазақстандықтар құтқарып қалды. Бұл бірақ енді сәтті аяқталған мыңнан бір жағдай шығар. Басқа да дүниелер бар. Енді не істеуге болады ол ата-аналарға, қандай? Негізі бізде қазір елімізде әкімшілік жауапкершілікке тартылу бар, иә? Жаңағы айтқандай 30 мың көлемінде. Одан кейін немесе кешірім сұрай қояды ата-аналар. Жаңағы екі жағдайда да сондай болды. Кешірім сұрады, профилактикалық жұмыстар жүргізді. Әрі қарай ешқандай ата-ана да, отбасы да жазаланған жоқ. Не істеуге болады? Енді негізгі мақсат жазалау емес шығар, иә? Ең басты мен ойлаймын, бұндай жағдайлардың алдын алу. Солай ғой. Соған байланысты біз көбінесе өздеріміздің құқықтарымызды жақсы білеміз. Солай ғой. Отбасында да мысалы балалар бар, ата-аналар мысалы, иә, құқықтарын біледі ғой. Көп балалы балалардың ата-аналары өздеріне қандай бір әлеуметтік жағынан жеңілдіктер бар, басқа мемлекет тарапынан қандай қамқор болу керек, соның бәрін біліп отырады, иә. Ал енді ата-аналардың міндеттері де бар. Ол міндеттемелер, ата-аналардың міндеттері, ол көптеген заңдарда қарастырылған. Егер түбегейлі сол заңдарға сараптама беретін болсақ, біз Біріккен ұлттар ұйымының 89 жылғы балалар құқық туралы конвенциясына қосылғанбыз және оны ратификацияланғанбыз. Соған байланысты біздің конституцияның 27-ші бабының 2-ші тармағында ата-аналар балаларын күтіп ұстау, қамқор ету, қамқор болу дегеніміз міндет ретінде ата-аналарға жүктелген. Оған қосымша бізде Қазақстан Республикасының балалар құқық туралы кодексі бар. Одан кейін неке және отбасы туралы заң бар. Міне балалардың құқықтары, яғни балаларға қамқор болу міндеті осындай заңдарда қарастырылғанда, және ол міндеттерді дұрыс орындамау бізде әкімшілік кодекспен және қылмыстық кодекспен жазалауға әкеп соқтырады. Бірақ ол жаңаға неге байланысты? Мысалы, әкімшілік құқық ол өзінің міндеттемесін тиісті орындамаған кезде, ата-ана болсын, жаңағы қамқоршысы болсын, асыраушысы болсын, басқа да жаңағы білім беру, әлеуметтік мекеме, балалар мекемесінің қызметкерлері сол міндеттерін дұрыс атқармаса, онда олар жаңағы 10 айлық есептік көрсеткішпен айыппұл оларға тағайындалады. Тек бұл емес қой, бірақ мен оқығанымша, егер де сол балаға зақым келсе, зиян келсе, ол әрі қарай қылмыстық кодекске ауысады. Әрине. Ал енді ондай өзінің міндеттемесін орындамау бір жылдың ішінде тағы қайталатын болса, онда 15 айлық есептік көрсеткішпенен жаңағы айып тағайындалады. Ал енді қауіпті жағдайда қалдыру, дәрменсіз тұлғаны, бізде дәрменсіз тұлға деп 14 жасқа дейінгі балаларды айтамыз. Егер сол балалар қараусыз қалатын болса, олардың ата-аналары немесе жаңағы атап кеткен ұйымдардың, мекемелердің қызметкерлері өз міндеттерін дұрыс атқармаса, онда әрине олар қылмыстық кодексінің 119 бабы бойынша олар жазаға тартылады. Халида ханым, жаңа айтып жатырмыз ғой, Елордада болған жағдайлар. Соны көрерменге есіне салып өтейікші. Көрермен, құрметті көрермен, естеріңізде болса, Елордада екі азамат терезеден салбырап тұрған 3 жасар қызды құтқарды. Оның анасы жұмыста болған, баласын ағасына тапсырып кетеді, ал ағасы өзінің жеке шаруалармен шығып кеткен екен. Одан кейін мектеп түлегі Есдәулет Дәуітбеков те Елордада көп қабатты үйдің терезесінен құлай жаздаған. Мінекей жаңағы бізде қызылордалық жігіт, одан кейін үй сыйлады, халық өзінің назарына алды, өзіміз білеміз бұл жағдайда, онан кейін екінші жағдайда болды. Мен айтып өткен. Осы орайда жаңағы Есдәулет бізге қонаққа келген еді ол ата-анасымен.
Ол да сол көп қабат түйлерде бала салбырап тұрған сәтінен құтқарып қалған еді. Ол жағдайларды көрмен қауымға естеріңізге салып өтіп жатырмыз. Онан бөлек, бізде бейлдің өзінде, негіз ақпарат бойынша, Елорданың өзінде 9 бала терезден құлаған екен. Одан бөлек, Павлодарда 9-ші қабаттан құлаған 3 жасар бала бар, бірақ ол енді құтқарып қалмаған дәрігерлер. Оның өмірін. Енді қылмыстық кодекс деп айтып жатырмыз, зиян келсе. Осы жайында айтып бересіз бе, жаңағы 3 жасар баланың ата-анасына, мен ақпарат құралдарынан, ғаламтордан іздеп қарағанда, ата-анасына ешқандай жаза қолданылмаған секілді, өткені біз енді қазақ байлыққа салынатын секілдіміз. Мен ойлаймын, қазіргі заманның ағымына сай, бізде көбінесе бұқаралық ақпаратты құралдар сол құтқарып қалғанына және құтқарып қалушының жаңағы сыйлығына басқа бір соған көп мән берді де, ал бұқаралық ақпаратты құралдарда осы ата-аналар міндеттемесін орындамаған деген тақырып, немесе олар жаңағы жазаланды деген мәселелер бізде бұқаралық ақпараттық құралдарда мүлдем болмаған сияқты, менің енді өзімнің бақылауымша. Сондықтан мен ойлаймын, өкілетті органдар соған назар аударғаны жөн, өйткені біз қазіргі айтады ғой, хайп дейді, хайп ұстап отыр, солай ғой. Екінші тағы бір бала сондай жағдайға ұшырап еді, оған неге құтқарғанына пәтер бермеді деп, оған да пәтер берді мысалы, солай ғой. Біз көбінесе мынандай салдарынан және бір ерлік жасаған ол адамдарға рахмет әрине, олар да атаусыз қалмау керек. Бірақ бұл өкілетті органдардың осы балаларды тәрбиелейтін қамқор болатын органдарының бір үлкен жұмысына, бір үлкен ақпаратты құралдарда ата-аналарына құлақ қағыс салу шараларымен жалғасу керек еді деп ойлаймын мен заң бетінде. Өйткені бізде превентивтік алдын алу құқық бұзушылықтың, адамның құқын қорғаудың алдын алуы болу керек. Сол жағынан бізде енді шаралар қарастырылмаған сияқты менің ойымша. Осы екі жағдайға қатысты біз Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігіне хабарласқан едік, ата-аналарға не болды, қандай жаза қолданылады деп. Олар жай ғана профилактика болады. Бір жылдың көлемінде екінші рет қайталанса ғана, оның өзінде де 15 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде ғана жаза қолданылады деп айтқан еді. Бізге жауабы сол. Енді мен жаңа айтып жатырмын ғой, адамдар, балалар өмірден өтіп жатыр, қаншама қабаттан аласын. Осы жағдайда мен бірақ ата-аналарға жаза қолданды деген ақпаратты таба алмадым. Шынымды айтайын, бар ма бізде ондай жағдай? Бар, әрине. Заңда бар ол. Да, қылмыстық кодексінің 119-ші бабында қарастырылған және ол жауапкершілік жүктелген. Егер дәрменсіз жас өспірім кішкентай сәбиді қауіпті жағдайда қалдырсаңыз, немесе соған қамқор ету міндеттемеңізді өзіңіз орындамасаңыз, ата-анасы, немесе жаңағы айтып кеткен білім беру, баяғы әлеуметтік мекемелердің қызметкерлері болса, онда олар 100 айлық есептік көрсеткішке жаңағы... Ондай дүниелер бар ма бізде? Мысалдар бар ма? Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексі. Өткені мен қанша іздесемде сол жағдайлар бар да тіркелген, ата-аналарға жаза қолданды деген жоқ. Әрине, ол келтірген зиянға байланысты ғой. Келтірген зиянға байланысты. Мысалы, қауіпті жағдайда қалдыру. Солай ғой. Мен айтып кеттім, жаңағы 100 айлық есептік көрсеткіш және 45 күнге бас бостандығынан шектеу, екі немесе 120 сағат қоғамдық жұмыстар атқару дейміз. Ал енді егер адамның өміріне, денсаулығына орташа түрдегі жаңағы зиян келтірген болса, зақым зиян келтірген болса, онда ауыр түрде зақым келтірген болса, онда оның жауапкершілігі басқаша. Мысалы айтайық, 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылу немесе шектеу қарастырылуы мүмкін. Ал енді байқаусызда өліміне әкеп соғатын болса, онда 3 жылға дейін бас бостандығынан айыру немесе шектеу қарастырылған. Сіз жаңа айтып өттіңіз ғой, профилактика деп. Енді терезеге жаңағы тор қойып жатады. Ол торлардың бір тордың бағасы әжептәуір ақша, 10 мыңнан аса тұрады. Енді ол ондай нәрсеге
4-5 терезесі бар адамдар енді, ақшасы жоқ болса, не істей алады ондай отбасылар? Бұл жерде енді жаңа айтып жатырмыз ғой, Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігі жаңа жағдайларға келген кезде адамдарды, құрметті тұрғындарды, иә, көп балалы аналарды терезеге тор қоюға шақырамыз деумен ғана шектеліп. Бірақ ол қанша тұрады, әрі қарай ол қалтасын қаға ма, ауыр тие ме деген секілді сұрақтар туындады әрі қарай. Қаншалық тиімді осы? Енді біріншіден айту керек, иә, сіздер білесіздер, тор тек қана жаңағы масадан, шыбыннан қорғау. Ға арналған сонда. Темір торларды айтып жатырмыз. Ал енді олар, мысалы айтайық, ол мәселені шешпейді, солай ғой. Бізде баланың қауіпсіздігін қамтамасыз ету мәселесі қарастырылу керек. Және ол тек қана арнайы мекемелерде емес, отбасында ата-ананың міндеті болғандықтан, сондықтан ол қауіпсіздік қалай қамтамасыз етілу керек балаға, солай ғой. Өміріне, денсаулығына қауіпсіз қалай қамтамасыз ету керек. Ол міндетті түрде сол қымбат торларды әр терезеге тігудің керек жоқ деп ойлаймын. Бізде мысалы кішкентай балалар бар отбасымызда, иә, бірақ оларға жаңағы блок деген бар. Яғни терезенің қатты ашылуына жол бермейтін. Иә, кішкене ғана ауа кіретіндей жаңағы блок дейді, оның бағасы да төмен. Иә, төмен ғой. Және қауіпсіздікке әкелетін жолы да жеңіл. Мүмкін құзыретті органдар көп қабатты үйлерде тұратын ата-аналардың үйлерін аралап, осы дүниені міндеттеу қажет шығар мүмкін ата-аналарға. Өткені, мысал ретінде ақшыта ол міндет екен. Егер де көп балалы отбасында болса, жалпы үйінде бала болса, сен бірнеше қабатты үйде тұрсаң, міндетті түрде темір тор қаптауға немесе жалпы қауіпсіз жағдай жасауға міндетті екенсің. Сол секілді мүмкін сондай жағдайлар істеу керек шығар. Біздің қоғамда кішкене жаңағы мынандай мәселе жіктелмеген сияқты. Біз көбінесе жаңағы айтып кеткен әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің бабына сүйенеміз де, тек қана жаңағы жеңілдетілген түрде 10 есептік көрсеткіш, 15 есептік көрсеткіш жаңағы дейтін жаза қолданамыз, солай ғой. Ал енді жаңағы мен айтып отырсам, қылмыстық кодексінің 119-ші бабының 1-ші тармағында ол қауіпті жағдайда қалдыру. Солай ғой. Ешқандай салдар да туғызбайды. Бірақ сіз сондай жаңағы терезеден ұшып кететін, немесе жаңағы балконға шығып бала жүгіріп жүрсе, ол қауіпті жағдай ғой. Сол жағдайда ата-анасы қалдырып тұр ғой. Солай ғой. Сондықтан олар қылмыстық жауапкершілікке де тартылуы мүмкін. Заңның нормасы бар ондай. Бірақ бізде құқық қолдануда ондай шара қолдану қалыптаспаған. Сіздің ұсынысыңыз практикада, дегенің осы практикада. Мен ойлаймын, егер осындай бір қауіпті, өте қауіпті жағдайда, мысалы, егер осындай жаза қолданылса, солай ғой, кішкене ата-аналар жауапкершілікпен қараушы еді, және құзырлы органдар оның алдын алу жолдарын қарастырушы еді деп ойлаймын. Жаза өте төмен болған соң, тиімсіз болған соң, бұл айыппұл салады да, соны менен ары қарай жүрмейді. Енді биылғы жазда өте көп қой ондай жағдай. Осы әңгіме төңірегінде ары қарай жалғастырамыз. Сұхбатымызды алдай қазір бізге осы тақырып бойынша хабарласқан көрерменіміз бар екен. Қайырлы таң, тыңдап тұрмыз сізді. Ассаламу алейкум, құрметті қазақ елі, құрметті жүргізушілер. Мына баланы қараусыз қалдырған ата-анаға жазалау керек пе депсіздер? Бұл қазақта бір сөз бар. 90 жас жасаймын деген жасым беді, бұламық ішем деген азым беді деп. Қайбір атана жетіскенінен баласын қалдырып кетеді. Ол жәндегі салған 10 айлық, 100 айлық есептік көрсеткіш айыппұл оның баласын қайтарып бере алмайды. Мен айтар едім, бұны жәнде үйді салып атқан құрылыс фирмалары ертеректе мына кеңестік үкіметке топырақ шаша береміз ғой, бірақ сол өздерде мына форчка деген болатын, жоғарыда болатын, баланың қолы жетіп одан өту қиын болатын. Қазір мына заманауи дедікті терезелеріміз кәдімгі аңқиып тұр, жәндегі бүкіл тұтас ашылады терезе. Сондықтан осыны жәндегі форчка жасатып, міндетті түрде тұрғын үйлерде анадай тұтас терезені неғылып қойдырмай, арнайы терезе қойдыратын жағдай жасау керек. Рахмет. Өйткені ол болмайды. Рахмет. Ешқандай ата-ана менің балам осы құлап кетсін деп естерін ашпайды. Амалдың жоғынан.
оның отбасын жағдайы, әлеуметтік жағдай келмеу мүмкін. Жәндегі вентилятор алып қойуға, кондиционер алып қойуға. Сондықтан жәндегідей терезеге почкіні жоғарды. Рахмет, рахмет аға. Ойыңыз, пікіріңіз түсінікті, әдемі. Мүмкін, расымен, құрылыс мекемелерін соған міндеттеу керек шығар. Бізде қоғам, үркенетті, құқтық қоғам боламыз десек, және қоғамдағы мүшелерді сол бағытта тәрбиелейміз десек, мынандай қағиданы есте әрдайым сақтау керек. Бір адамның құқығы жүзеге асырыла бастағанда, екінші адамның құқығы шектеледі деген. Сондықтан жаңағыдай, мына біздің көрермен айтып кеткендей, форчика ғана жасап, ашылатын терезе жасамасақ, баласы жоқ үйлер бар, солай ғой, иә? Үлкен кісілер бар, таза ауа жұтқысы келетін, далаға шығалмайтын. Сондықтан біз олардың барлығын жағдайын ойластыра алмаймыз ғой. Солай ғой. Сондықтан біріншіден мен жаңа басында айтып кеттім. Ата-аналардың балалардың құқықтары біздің көп заңдарда қарастырылған, жан-жақты қарастырылған, иә. Бірақ міндеті бар екенін ата-аналар ешқашан ұмытпау керек. Жаңағы мен айтып кеттім, қауіпсіздікті қамтамасыз ететін жолдары бар. Солай ғой. Көбінесе егер байқасаңыздар, мына болып жатқан жағдайлар ата-аналарының үйде болған кезде, ата-аналардың ең құрмаса біреуі, үлкендердің біреуі үйде болған кезде болып жатқан жағдайлар. Солай ғой. Сондықтан бұл мәселе құрылыс салушы мекеменің де емес. Солай ғой. Ана отбасының мүшелерінің, ата-ананың өзінің міндетін орындамау. Иә, немқұрайлық қарау деген сияқты. Жақсы түсінікті. Рахмет, Халида ханым. Көптеген көрермендерге, отбасыларға, баласы бар, көп балалы отбасыларға дәл осы әңгіме, иә, сабақ болар деп үміттенеміз. Өйткені бірталай әңгіме айтылды, иә. Қылмыстық кодекс бабына да кетіп қалуы мүмкін бұл дүниелердің барлығы. Иә, әкімшілік жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Сондықтан бала құқығы деген де бар, оны да ұмытпаңыздар, құрметті көрермен.